Karakolca Kuba günün bitmişi. Aldığınız anda iki muskeri tırat. Usul aktakonun içinin bir üstü kanat çıkart. Bir üstü kanat aşırı kubakta alt et et. Karakolca'nın kubakı. Kolca var olsun. Bak sprava filya. Boyez Krasnoy Uglu. Весовая категория 65 килограмм. Его рост составляет 175 сантиметров. Чемпион России по панкратиону. Чемпион федерального округа по грэпплингу. Профессиональный рекорд. 8 побед, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по панкратиону. Мастер спорта по грэпплингу. Команда Мухаммад Али. Ему 30 лет. Тренер Мелиба Акубек. Встречаем. Той Чубека, Канжар Бек! И его соперник, в синем углу, весовая категория 65 килограмм, рост 87 сантиметров. Чемпион Таджикистана по боевому самбо, мастер спорта по вольной борьбе, команда Беркут, Таджикистан. Ему 21 год, тренер Курсунов Бахтияр, встречаем. Полтайер! Арбаңыздар, ардақтуу спорт сүйүүчүлөрү, НТ Спорт телеканалы назарыңыздарды мына ошол кайрадан бүйрүдү кызыткан мына ошол аймактарды өнүктүрүү жылына карата бүткүл дүйнөнү кулатуу эртаймаш федерациясы тарабынан уюштурулган WEF 63 Pro Fight 27 турнирине бармакчыбыз. Бүгүн эми назарыбыздагы эки мушкер, тактап айтканда тажикстандык жана кыргызстандык мушкерлер бул жерде эми бүгүнкү беттештин кубогу үчүн жолсо. Мына ушул Каракулжада уюштурулган турнирдин кубогу үчүн болгон беттеш жана кызыл бурчтан бул биздин мекендешибиз Канжарбек Тойчубеков чыкса, анын каршылашы мына ушул көк бурчтан тажикстандык Ином Балтаев чыкты. Биздин мекендешибиз Канжарбек тууралуу айта турган болсок, панкратион боюнча Орусиянын чемпиону жана мына ушул грэплинг боюнча федералдар округу, мына ушул федеральный округунун чемпиону экенин айта кетели. Буга чейин профессионалдык рингде 8 беттеш өткөргөн Канжарбек Тойчубеков мынтип эми 9-чу беттешинен чыгып отурат. Мына ушул 8 беттешине тең жеңил узасын тарткан эмес. Демек мына ушул 30 жаштагы Канжарбек Тойчубеков учурда Мухаммед Али спорттук клубунда машыгат жана мына ушул грэплинг жана панкратион боюнча спорт чебери. Демек мына ушул турган абалда дагы, керек болсо мына ушул ылдыйкы мына ушул кармашып күрөшүп кеткен учурларда дагы өзүн мыкты жактан көрсөтөт деп ишене туралы. Ал эми анын каршылашы Инам Балтаев тууралуу айта турган болсок, анда Инам Балтаев бул Тажикстандын Тажикстандык 21 жаштагы мушкер, самбо боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону жана ошол эркин күрөш боюнча спорт чебери аталган Инам Балтоев учурда Беркут деп аталган мына ушул Тажикстандагы спорт клубда машыгат. Демек мына ушул эки спортчу тең ылдыйкы бөлүктө өзүлөрүн мыкты жактан көрсөтө алат. Анткени мына ушул биздин мекендешибиз дагы панкратион жана грэплинг боюнча спорт чебери болсо, анын каршылашы эркин күрөш боюнча чемпион. Ал эми караңыздарчы кандай гана мына ушул аракеттерди көрүп атат жана тейкдаун алып бара алабы каршылашын, андай мүмкүнчүлүк болгон жок. Болсо эле анда сөзсүз алып бармак, бирок кайрадан мына ушул эки
мужкер бұл жерде қармашуылыны орын алатын. Мына бізден мекендешіміз Қанжарбек Тойчубеков бұға чейін бірнеше рет қатарыменен қуатты мына шол мұштарды жолдай алды, бұтыменен соққыларды да ұзат алған. Жана бұл жерде ме бір рет қарсыласының үстінен мына шол өзінің артықшылығын көрсетіп, өзінің креплингін дағы көрсетуге жетіп алды. Да бір рет көрсете алады жоқ, ал әрекет оңынан шыққан жоқ. Жана бұл жерде мен мына шол еркін күреш бойынша спорт шебері аталған Инон Балтаев күрешке бар әрекетін көрсетеді, бірақ оңынан шыққан жоқ. Жана мүтеме қала екі қарсылас қармашыны мына шол тұрған авалды ұлантады. Жана бір-біріне соққыларды, мұштарды сөзсіз жолдайды, ұзатады. Демек қайрадам намнамдай біздің мекендешім мына шол екі жолы мұш жолдап, анан кейін мына шол сол бұтыменен мына шол үстіңгі бөлікке теуі, анан кейін мына шол бұтқа келіп барып тейкдаунға кетіруге болған әрекеттер әлбетте мына шол оңынан шықты. Жана бұл жерде қарсыласын мұнтуға дағы мүмкіншілік бар, бірақ аны қолданбай мына шол қарсыласын толық түрде қарсыласын үстінен мына үстемдік жүргізгеннен кейін ғана өзінің мына шол артықшылығын көрсетуге болған әрекеті. Жана Қанжарбек Тойчубеков әлбетте өзінің қарсыласына қарағанда еме мына шол жас жағынан ұлуы, біздің мекендеш 30 жаста болса, оның қарсыласы 21 жаста екенін айттық. Демек әлбетте мына шол тәжірибесі дағы мол десек болады. Бұған дейін профессионалдық рингте 8 беттеш өткөрғанның барына жеңішке жеткенді айтық. Демек мына емі 9-шы жеңішіне дағы жетуге мүмкіншілік түзіліп отырады. Жананы қолдан алауы же Инон Балтаевтың бір қандайдыр бір күтілбеген соққысына душар болып қалауы айтыш қиын, бірақ қанша дағы мына соққылар бар, бірінің артынан бірі тамай мына шол жамғырда елі жап жатқан кезі. Жана емі аның мына қолын қайыр қолған әрекет, ал еме Инон Балтаев әзір не әрекетін көріні білбей тұрған шағы. Қанткенім бұл жерде еме еркін күрештің жосы самбоның мына шол жығытуға тейкдаунға кетіруге жардамы тиет, бірақ андан ары мына шол соққыларды ұзатқанда барьер мына шол қол бұттың іштесі дағы керек. Жана бірінші бөлікті әлбетте Қанжарбек Тойчубеков өзінің қарсыласына қарағанда активді бола алды. Демек екінші бөлікті дағы мына ошондай әрекетін ұланса, анда сөзсіз жеңішке жетеді. Бірақ біз мына шол спортшылардан мына шол үш раундты же қалыстарының шешімімен емес, өзілерінің мына шол техникалық нокаут болса мына шол қайыру мұнту ықмаларыменен жеңішке жетісін ғана күтеміз. Жана мына шол екі рет бет жақты мына шол жазғырып соғып қайрадан бұтына келіп бару, жана Қанжарбек Тойчубековтың бұл рет әрекеті мына шол көрдөбүз. Демек андан ары мына Қанжарбек Тойчубеков да кайрадан үстүңкү мына ушул ыңгайлуу абалга келип калган кези, бирок аны Инон Балтаев толук мына ушул байлап алууга аракетин көрдү, бирок мына ушул Қанжарбек сол кол менен өзүнүн аракеттерин андан ары улантат. Жана мына ушул беттеште бул жерде эми Инон Балтаевтын үстүнөн Қанжарбек Тойчубеков экинчи раундта эми техникалык нокаут менен жеңишке жетип отурган кези. Жана Қанжарбек Тойчубеков бүгүнкү мына ушул Кара Кулжа кубогунун ээси атыкты, жана анын мындай жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ооба, мына ушул каршылашы бул жерде эми баш тартып койгон экен беттеш улантуудан. Демек мындан улам